Ана мен туған күні мен залға істейсің да, көрсетпейтін жықтап атқаннан кейін заттар істейсің ба? Не зат? Ана сыйлықтар. Қандай сыйлық? Не дедің? Тосын сый дедің ба? Иә. Тосын сый жасау керек па саған? Иә. Иә, ертең туған күнім. Қанша толасың? А, 7-ге толамын. Народ спит, мафия просыпается. Тосын сый болса, тосын сый болсын. Алғаш ана атанғаныма 7 жыл болыпты ғой. Эх, уақыт өтіп жатыр, ал кеттік әкесі. Дәл осындай баннерді осыдан 10 күн бұрын заказ беріп алдыртқанын бүгін ғана келді. Шаршап ұйқымыз келіп тұрса да қызымыздың бір ауыз сөзін жерге тастағымыз келмей, түнгі сағат 2-ге шейін осының барлығын дайындадық. Балаларымыздың балалық шағы қайтып келмейді ғой. Барынша естерінде қалатындай етіп өткізгім келеді. Аз болса да, кішкентай зат болса да, кез келген нәрсеге бала деген қуанып қалады ғой. Ең бастысы көңіл. Балаға көп көңіл бөлу керек. Бір жаққа қыдырғысы келсе, әке-шеше уақыт бөл. Соғырлым сен достарыңмен қыдырып жүрсің ғой, балаларыңмен қыдыр. Бала әке-шешесі жайлы ойлағанда, тек қана спальнида майкамен шығып келатқан, я болмаса кухняда былсылдап тамақ ішіп отқан әке-шеше елестемеу керек. Осы сөздермен келісесіздер ме? Ал енді мына баннерға келетін болсақ, сапасы өте керемет екен. 60 штук келевый шар салып жіберген, Happy Birthday деген жазуының өзінің качествосы күшті екен. Мынандай бөлек фигурка шариктардың өзі қымбат қой, ал мен өте қолжетімді бағада заказ беріп алдырғаныма қатты қуанып тұрмын. Енді ұлдарский біреуін алдырып қойсам, олардың да туған күні жақындап келе жатыр. Ал осылай болып шықты бізде, әдемі ғой, ә? Профессионалдан кем түскен жоқпыз. Мына фотода ұқсам, мына живой. Кеміз екемізде қалыспай суретке түсіп алдық. Қызымның реакциясын көргілеріңіз келсе, оны уже YouTube каналға салып қойдым. Көре берсеңіздер болады. Өзіме жасағандай қуанып жүрмін ғой, прям.